тура этилип чыккан. Мен 2 секунд ичинде килип чыккан Азалияны ыккан. Битлерин бик катуу жарахатлаган. 5 яшлык Азалиянын жүзүнө бүгүн карарлык да түгел. Тириси йыртылган, күзлөрү шишкен, яралары тирен. Бүгүн аны Кукмарадан республиканын балалар клиник хастаханасына алып келдилер. Жарахатларын дооалар үчүн башкала табиплары керек. Ул куркудан сүйлөшө да алмый. Фажига вакытында кыз янында абиси гана була. Мен гыртаны алдым да колго көтөрүп жолго таба жүгүрдүм дие. Да юлда бир киши болмаган, энди башта кычкырдым, кычкырдым, бир киши жок. Зур юлга чыккач инде анда биздин тууганнар ушураган, ушулар менен бирге скорый помощь алып кеткендер. Дүйнө уйкуй алмайбыз. Психологлар менен да иштеси болот. Эт ташланган тагын 2 малай азыр үйлөрүндө дооланат. Аларны хастаханадан үйгө жиберилер. Нақ мына биреден бірнеше күнілік ойнарға келген балалар хостаханаға ұзатылған. Майданшық бір яқтан құйма білен ұратып алынған, лекин оның екінші яғы ашық. Көресің, итнақ мына шул яқтан жүгіріп кірген дәдірінде. Район халқы әлігі хәл турында я ішітмеген, я башқалар ұшағына білен. Итлеріні көптен көрген жоқ еді. Бұл ужас болған енді. Нешік бізде болмадық, біздің тоже племянник, ой, не бар, внучка. Hazır kişi sadiktan kaytkaş. Abi ki, meytem nerse kızım. Больше не пойдем площадкага, meytem nişep. Там собака кусается. Ну, yürüyler, ötler, yürüyler. Ну, тимилер алары. Тигенлер yok bizге. Өзіңді болса енді шығарып жіберіп жүрмес кәдір енді ол. Әлігі шырақ бойынша текшіру комитеті жинаят іші қозғатты. Ол ішке солқын қарау мәддесі бойынша ашылам. Қазір келіп шыққан қалының себеплерін прокуратурда ашықлый. Мұнда әлігі жауапқа қарағанда сұраулар көбірек. Оларны қазір текшірушілер подрядшы ұйышма вәкілдеріне де район хакимиетіне де берешек. 5 августта кешкі сағат 8-лер кересінде Кукмара ішкі ішілер бөлігіне 3 баланы ітішке деген хабар кірді. Бұл хабар негізінде прокурор прокуратура тарафынан текшерү уюштурулду. Хазыргы вакытта Кукмара башкарма комитети һәм муниципаль контракт боюнча итлер тота турган уюшманын аракеттерине бая бирилә. Шушы факт боюнча җинаят эше кузгатылды һәм әлеге җинаят эше Кукмара прокуратурасында контрольдә тора. Балаларны тешләгән этне инде тотканнар, тик аларга тиеш компания түгел, ә җирле халык үзе аны Кукмара районының ветеринария берләшмәсенә китергән. Моңарчы бу этнең аларга эләккәне булмый. Biz ул этне изоляцияга вольер ичинә тап койдук. Мүмкүн ичендә ул этнең без үз тотушун уттан куркуун, силәге ягуун карап турабыз. Изоляцияда 10 көн үткәннән соң ул этне безнең белән контракт төзегән этләрне тоту оешмасына биреп җибәрәбез и ул этнең дальнейшем тормышы шунда каралак. Быйылның февралында Кукмара районы спецгрупп плюс ұйышмасы білән келешу түзі. Конкурста олар бірден бір қотнашушы бұла хәм жиңіп шығаларда. Спецгрупп плюс бұ үшінің тейшінші алып барған мысың. Кукмара хакимиетінде әйтулерінші ұйышмадан районға аз келелер. Ғаризаны ұзақ қарайлар хәм бүлінген ақшаның зұр үліші әлі де тұтылмаған. Біздің енді олар 600-ден артық мың сумға контракт еді. Бүгінгі күнде контрактының выполнениесі бойынша біз 14 түтке акт бойынша ақшасын төледік. 80922 теңге сомлық енді актналар яптылар. Біз заявкаларын отна сайын беріп тұрамыз. Но қызғанышқа қарсы заявканы біз беруге алып, 3 күн ішінде жауапны тегін ала алмаймыз, чөнки алардың загруженность ма или бүтән түрлі себептер ма, алар сұмарақ болып келелер. Спецгрупп плюсының төп іші мәйі жерлеу қызметі көрсәту екенлігі ашықланды. Көресің, бәлкі шуңа келешуінің барлық шартларда өтәлерге үлгірмейдер. Аларға жылы рутник бестесінден 47 этіні тұту үшін ғариза берілген бұла, ләкін тұғызыңына алыйлар. Не үшін іш тиешілі дәрежеде өтәлмеген? Бұл сұрау білен біз спецгрупп плюс ұйышмасы жетекшісіне мұражағат еттік. Ләкін шушындай фажиғалы хәлден соң да ол аралашырға тілемеді. Телефон, коммуникация, отпуск. Вообще отказывается. Бу хәл һәм саннар җаваплы органнарны уйландырыр дип ышанасы киләм. 8 ай ичендә генә дә эт һәм мәчет эшләү аркасында ДРКБ-га 450 баланы китерәләр. Бу көненә 2 шар очрак дигән сүз.
Укусы разной степени тяжести. Яралары төрле дәрәҗәдә була. Гадәттә балаларны хастаханәдә дәваларга кирәк дә түгел, ләкин авыррак шыраклар булгалый. Ул шакта баланы хастаханәдә калдырырга туры килә. 1650-дән артык кеше Казанның 7-нче шәһәр хастаханәсенә эт талады дип мөрәҗәгать итәм. 1100-дән артыгы РКБ-га. Нәтиҗәдә 8 ай ичендә 1200 шырак бер көнгә уртача 5 кеше булып чыга. Мәсьәләнең тирәнлеген шуннан да аңларга була. Кукмара районынан Рузаль Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа ғасыр каналы.